Елге оралсақ, бюджетті жоспарлау, салықтық және кедендік әкімшілендіруді жақсарту, цифрландыру, сондай-ақ қаржы саласындағы заңнаманы жетілдіру. Қаржы министрлігінің алқа мәжілісінде осы мәселелер талқыланды. Премьер-министр бюджет кірісін ұлғайту, оның әділ бөлінуі мен тұрақтылығын қамтамасыз ету жөнінде шаралар қабылдау керек екенін атап өтті. Салық төлеушілер мен салық органдары арасындағы қарым-қатынасты цифрландыруды кеңінен енгізу маңызды. Мұны сервистік модель кезінде құру қажет. Әлихан Смайылов бюджет жүйесінің тиімділігі мен ашықтығын арттыру қажеттігіне де тоқталып өтті.